Peygamberimiz aleyhisselam öte köp tayak jedi koy bası siz ben bizge din jetip kelew üçin de. Birler aytadı o jan Arablardın paygambarı. Ol bizdin paygambarımız. Ol dünya üçin tüskün paygambar. O bizdin paygambarımız. Eger bizden çıkkanda da ol başkalar da solay kabuldaw kerek bolar edi. Kazaktan çıkkan boğanda soñğı paygambar. Başkalar da solay bizdin paygambarımız dep kabuldaw kerek bolar edi. Sen bükül älemge tüskün paygambar ko. Kay ultka tüskün bolsa da başka ulttar solay kabuldaw kerek bolat edi ol paygambardı. O Arapka tüsedi ma, kaysta tüsedi? Araptan çıktı. Sol üçin ol bizdin paygambarımız o. Sosun ötkende mına suraqtı koyup jatır da mağan. Bir şakirt jigit jumadan kalmaydı karap, kaşan karsam, o jumada oturadı, amandasıp jüretin jigit. Özüm juma namazı, kuptan namazga meşitke kirin dep jatsam, lengirge şakırgan edi sol jaqqa. Asıqıp turum, bir iki minut waqtıñız alsañız deydi, berseñiz deydi. Ayaqta bükül halk kütip otur. Ayda aylanay ne bolup desem, bir kısa sorağım bar. Sorağı sol, bulay bulay sorak koyup atır go. Ustaz deydi, men namazlı уақытында оқып жүрмін, күнә істеп атқан жоқпын дейді де. Не үшін мен ауырып атырмын дейді жаңа. Тоқшекпен ауырдым, не бір сондай онкологический ауру болды дейді жаңа. Бірінен кейін бір 3-4 ауруды айтты да. Бір айналдырса шыр айналдырды деген секілді. Осындай аурулармен ауырып жатырмын, не үшін дейді де. Не үшін Құдай мені олай сынап атыр, мен күнә істеп отқан жоқпын, намазлы уақытында оқып жүрмін дейді де жаңа. Неге мені олай сынап атыр дейді де. Енді де асық мешке кірейін деп тұр. Жарайды деп тоқтадым да сол жерде. Ана жауап бермесем, ана солай қап кетейін деп тұр ғой енді. Күмәнданды да. Құдайға не жаздым деген сияқты болып тұр ғой енді ол. Е, бауырым дедім. Кім айтты саған ол нәрсені? Сен намаз оқсаң, күнә істемесең саған сынақ келмейді деген кім айтты саған? Кім айтты саған сынақ тек қана күнәһарларға келеді деп? Не пайғамбарлар күнәһар болды ма не? Сынақтың көкесі соларға келді емес пе? Ең үлкен сынақ пайғамбарларға келген. Ондай сынақты басқа ешкімге берген емес Аллах Тағала. Сен ауырдым деп отырсың. Е, Аюб пайғамбар секілді ауырып жатқан жоқсың ғой сен. 20 жыл, 30 жылдап төсектен тұрмай. Ол кісі де сабыр етті ғой. Ол күнәһар болғандығы үшін ауырған жоқ ол пайғамбар. Ол сынаққа солай келді оған. Пайғамбарлар күнә істемейді ғой. Юнус пайғамбарды балық жұтып кетті. Қанша уақытта кейін қайтып шықты ол сол жерде. Қайық байығымен жұтып кеткен еді. Оның дұғасы келіп тұр Құранда. Я Раббым, мен өзіме өзім зұлымдық қылдым деп. Мұхаммед пайғамбар қанша таяқты жетті, аяқ киімдері қанға толды тіпті. Сіз бен бізге осы ақиқаттан жетіп келу үшін. Егер ол жалған пайғамбар болғанда, ол не істейтін еді? Бүкіл жиналып келіп, құрайыштар не деп айтты? Ана көкесіне айтты ғой, ана бауырың баласына айтты. Егер қаласа, ақша жинап берек, ең байымыз сол болсын. Қаласа, ең әдемі әйелді әперіп қояйық. Қаласа, патша қып қояйық деді. Бәріміз үстімізден қарасын. Бірақ ана Алла жалғыз, мен оның елшісімін деген сөзін қойсын деді. Сол кезде пайғамбарымыз саса не деп айтты? Алланың атымен ант ішіп айтайын деді. Олар менің оң қолыма күнді, сол қолыма айды беріп қойса да, мен бұл ақиқат жолдан қайтпаймын деді ғой. Сол үшін өмірін соңына дейін таяқ жеді қарасаңыз. Орды соқты, өтірікші деді, балағаттады, қайтқан жоқ. Оған не керегі бар еді ол нәрсенің, дұрыс па? Патша болып, ең бай болып, ең әдемі әйелді алып алып отырар еді ғой. Дұрыс па? Тақта отырған болар еді ғой. Жоқ деді, өзі сол пайғамбарлық міндетін атқаруға ол айтты, мен Алланы аңшып тұрмын, қайтпаймын жолда, атқарамын сонда. Және оны атқарды да, жеткізді жер бетіне. Орды соқты адамдар, балағаттады. Соңына ең соңғы аят қарасаң, соңғы не деп атыр қарасаң, Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати. Бүгін сендерге дінді толық еттім, нығметтерімді толық бердім деген аят түсті. Сахабалар қуанды сол кезде. Машалла, мына шариғат толық түсіп кетті Алланың үкімі. Құран толық болды деп қуанып отыр еді. Абу Бәкір Сыдық жылады бір өзі, отыр жылап отыр да. Бәрі қуанып отыр, сен қуанбайсың ба? Құран толық түсіп кетті, шариғат толық үкімі жер бетіне
Толугмен түсүп кетти эмес ба? Неге кубанбайсың деген кезде Абу Бакр Сыддык ол узакты ойлоп отур да. А демек Алланын өкүмү түсүп кеткен болса жер бетине, демек жакында пайгамбар арамыздан кетет экен да деп жылап отур. Сону ойлоп отур. Сосын барып анлар токтоп калды да, Абу Бакр Сыддык айткандан кийин барып ойлонуп, кийин алар жылат да, пайгамбар кете мени арамыздан деп да. Көрдүз ба? Сол секилде ар кайсынын сыныгы ар тилип отур карасаңыз. O Peygamber Musa Aleyhisselam ne bir kıyındıklar gördü. Yine de bağırımızın ayıtı atkanını kararsanız, eğer sonunda oylayıp yürgen adamlar olsa, bağırlığının cevabı olsa o yerde. Allah da o yerde künahar boğanı için onu sınak yeri akınca olurga. Bağırlık olay emez. Allah da bu ömürde öz jalgan dünya. Vaktça ömür. Şın dünyamızge jemiş jinaytın. Mına ömürde birege sınak jiberi bol körkem sabır etti ma, Екінші рет ол қолын азаптамайды деді қияметте. Ол көргем сабыр етіп қойды мына өмірдегі сынағына. Ол налынып кеткен жоқ. Мен не жаздым деген жоқ ол. Алла Тағала осы нәрсені маған жақсы көрген екен, онда мен де оны жақсы көрдім деді, жақсы қабылдай берді. Ол ауру келді ме, не бір сынақ келді. Одан кейін Алла Тағала не істейді? Оның сынағына өткеннен кейін, одан кейін юср, жеңілдік келеді арқасынан. Ол өз өмір сондай өмір ғой. Сондай ойда жүргендер болса, мына құлағына алтын сырға. Сосын біреуден дінге шақырған кездеріңізде оған ешқашан былай айтпаңыздар. Ойбай, сен намаз оқитын болсаң, бес уақыт бүкіл проблемаларың шешіліп кетеді деп жағады. Бірден бүкіл неңнен мойнынан кетеді, керемет болып кете саласың деп үйтіп қызықтырмаңыздар. Ертең сол намаз оқып бастайды да сіздің неңізден кейін. Қарап көреді, проблемалар шешілмей жатыр да. Қойды, тастап кетеді, оны өтірік айтты деп ше. Сол үшін ол намаз проблема шешеді деген жоқ қой, Құран-ы Кәрімде келді. Инна салата танха анил фахшаи вал мункар. Расында намаз бұзақылықтан, жамандықтан қайтарады деді егесін. Намаз оқып жүрген адам қайтады ол жамандықтардан. Бірақ оның проблемасын шешіп сайт деген жоқ қой ол аятта өз жерде. Ол сіздің ол неңізде ақыретте оның жемісін жейсі ол намазыңыздың. Ең бірінші сұрақ намаздан сол келеді. Намаз бес уақыт намаз оқылды ма деген бірінші сұрақ қияметте сол сұрақ қойылады. Оның жемісін қияметте көресіз. Не жерде намаз оқыдым, проблемалар шешіліп кету керек, бай болып өтемін деген нәрсе жоқ, онда үйт қызықтырмаңыздар. Ертең ол намазын қалай бастаса, солай тастап кете салады. Себебі проблема шешілмей жатыр да қараса. Олай қызықтырып болмайды сол үшін.